Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахир-рамбил-аламин. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля алихи ва асхабихи аджмаин. Амма баъд. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Құрметті мұсылман қауым, мінекі Аллаға шексіз шүкір, қасиетті Рамазан айының соңғы күндеріне де құлшылықпенен Алланың разылығын табу үшін көптеген ізгі амалдарменен амал жасап, құлшылығымызды жалғастырып келеміз. Алла Тағала мол сауаптан жазсын. Әлбетте бұл қасиетті Рамазан Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның үмметі үшін, яғни сіз бен біз үшін Алланың ұлы бір сыйы. Ол туралы аят кәрімде де баян еткен. Яғни өзге үмметтерге ораза тұту парыз етілді, бірақ біздің үмметке Алла Тағала қасиетті Рамазан айында ораза тұтуды парыз етті. Демек бұл Рамазан айы сіз бен біз үшін Алла Тағаланың ұлы бір сыйы. Яғни осы сыйдың қадірін біліп, лайықты амал жасаған жандардың Алла Тағала құлшылығын қабыл етсін деп тілейміз. Кімде кім, Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям өзінің сөзінде айтады, кімде кім Рамазанда аман ететін болса, Алла Тағала оның жылын аман етеді деген. Иншалла сол пайғамбарымыз Расулулла саллаллаху алейхи ва саллямның Рамазанда аман ету дегенге лайықты, аман етуді сіз бен бізге нәсіп етсін. Мінекі соңғы 10 күнінің қазіргі таңда қадір кешіне өзіміз ниет етуменен осыны қадір кеші деп тану арқылы Құдай қаласа амалымызды жасау үстіндеміз. Әлбетте бұл қадір кешін Алла Тағала Рамазан айының ішіне жасырып қойғандығы белгілі. Оның ішінде әсіресе соңғы 10 күнінде оның кештерінде жасырып қойғаны тағы белгілі. Және оның соңғы тақ кештерінде қадір кешін жасырылғаны пайғамбарымыз Расулуллаһ саламның айтуыменен біз үшін әлбетте белгілі. Мінекі дегенмен көбінесе осы 27-ші кешті қадір кеші деп тану арқылы амал етуге барынша уақыт бөліп жатамыз. Иншалла сол бір ниет еткен әлгі кешіміз, осы кешіміз Құдай қаласа дәл сол қадір кешімен сәйкес болсын деп тілейміз. Әлбетте бұл қадір кеші туралы ұстаздарымыз барынша насихаттарын айтып жатыр бүгінде. Бұл кеште әлбетте мың айдан да артық болған кеш екендігі имамдарымыз тарапынан қасиетті Құранға сүйеніп, пайғамбарымыз Расулулла саллаллаһу алейхи ва саллямға сүннетіне сүйену арқылы сіздерге насихат айтып келе жатыр. Бұл қадір кешінің қадірлі болуының себебі ол әлбетте қасиетті Құранның түсуі екен. Құранның түсуіменен бұл қадір кеші қадірлі бір кешке айналады. Рамазан айында Құранның түсуіменен, яғни осы қадір кеші Рамазан айының ішіне жасырылып қойған болса, яғни сол Құранның түсуіменен Рамазан айында қадірлі айлардың ең сұлтаны болған екен. Яғни ары қарай тіпті айта берсек, Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллямның бүкіл пайғамбарлардың сардары, адамзаттың ең ұлығы болуы да әлбетте ол қасиетті Құранның, Алла Тағаланың кәләмі, қасиетті Құранның түсуі. Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям үмметі болған сіз бен біздің де артық болуымыз сол екен, құрметті жақсылар. Айша анамыз радиаллаһу анһадан келіп сұраған екен, пайғамбарымыз Расулулла саллаллаһу алейхи ва саллямның мінезі қандай еді деп. Сонда радиаллаһу анһа анамыз айтады, оның мінезі Құран еді деді. Әлбетте Құран бізді барлық жақсы қасиеттерге тәрбиелейді. Осы аяттардың қай-қайсына да қарасаңыз, сіз бен бізді барлық ізгілікке, адам бойындағы асыл қасиеттерге насихаттап, бағыттап отырғандығын көреміз. Аят кәрімде пайғамбарымыз Расулулла саллаллаһу алейхи ва саллямға Алла Тағала, яғни біз сені көркем мінездердің қорытындылаушысы етіп жібердік деп баяндайды. Демек, бүкіл адам бойындағы ең жақсы қасиеттердің барлығы Расулулла саллаллаһу алейхи ва саллямның бойынан табылады екен. Мінекі сондай көркем мінездің иесі болған Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллямның үмметіміз әлбетте. Біз соған
лайық болу біліміз керек. Мұсылманның сипаты деген дүние бар, бұның ішінде ең бастысы Алла Тағалаға шынайы сену, және шынайы сенуменен Аллаға шынайы құлшылық жасау екен. Яғни иманан ва иқтисабан, яғни сену арқылы, сауабын үміт ету арқылы әрбір құлшылықты жасауымыз керек. Қандай бір намаз оқыған болсақ та иманан ва иқтисабан, ораза тұтқан болсақ та иманан ва иқтисабан, яғни сенімменен сауабын үміт етуменен біз құлшылық жасауымыз, яғни хушу болған құлшылық, яғни шынайы жүректен Аллаға деген, Алланың алдында бір дәрменсіз бір пенде екен деген, Аллаға бір мұқтаж жаратылыс екен деген шынайы жүрекпенен өткізіп солай құлшылық жасауымызды, және де бүкіл денемізбенен осы амалдарды да әдебіне сай тәртібіменен жасау арқылы біз хушу бір құлшылықтарды жасаймыз. Пайғамбарымыз Расулулла саллаллаху алейхи ва саллямның сахабалар сұрайды: «Я Расулулла, біз құлшылық жасап жатамыз. Осы құлшылығымыздың қабыл болғанын қалай білеміз?» дейді. Сонда Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям оларға жауап айтады: «Қалай сендер білмейсіңдер?» Яғни сұрақтарына сұрақпен жауап айтуды. Яғни қалай сендер оны білмейсіңдер? Егер де сендер құлшылықтарыңнан кейін харам болған істерді жасамасаңыздар, онда әлбетте ол құлшылығыңыздың қабыл болған. Сіздің құлшылығыңыздан сіздің бойыңызда бір әсердің қалғаны, оның, яғни сенің құлшылығыңның қабыл болғаны дейді. Яғни біз мұны Рамазанда ораза тұтып жатырмыз. Осы ораза кезінде байқасаңыз, бізде барлық жақсы тәрбиелерді осы Рамазан береді екен. Яғни бұл рухани бір тәрбие айы екен. Мұны осы тәрбиелер біздің бойымызда қалу керек екен. Яғни Рамазаннан ораза тұтқан жанның бойынан осы Рамазандағы тәрбиелер бойынан көріну керек. Яғни біз Рамазанға дейін қандай адам едік, Рамазаннан кейін біз өзгеріп шығуымыз керек. Өзгеруіміз керек. Өзгергенде жақсы жағына өзгеруіміз керек. Біз рухани тәрбие мектебінен шыққанымыз бойымызда көрініп тұру керек жақсылар. Ал егер де керісінше болып, яғни бұрын қандай едің, Рамазан оразасы өткеннен кейін дәл сондай болып жалғасып жатқан болсаңыз, онда сіздің құлшылығыңыздың қабыл болғанына күмән болар екен. Сондықтан да құрметті жақсылар, Пайғамбарымыз Расулулла саллаллаху алейхи ва саллямның, яғни қалай сендер білмейсіңдер деуі, яғни сіздің бойыңызда соның бір әсері қалсын, артынан соңынан ешқандай бір харам болған істерді жасама, міне сонда сенің қабыл болғаның, оразаңның, құлшылығыңның, намазыңның қабыл болғанын сонда сен анық сезінесің. Яғни құлшылықтың рахатын, ләззатын сезінесің дегенді айтады. Мінекей бұл біздің мұсылман баласындағы ең бір көркем бір сипат екен. Сондай-ақ тағы бір сипаты бар, ол білім алу мәселесі. Яғни мұсылманның керемет бір сипаты ол білім алу. Білім бұл фарз етілген. Пайғамбарымыз Расулулла саллаллаху алейхи ва саллямға қадір кешінде Құран аяттары келіп түскен уақытта оқы деп бұйырған еді, құрметті жақсылар. Яғни ең алғашқы Алла Тағаланың Расулулла саллаллаху алейхи ва саллямға түсірген аяттары, уахиі, әмірі, ол оқы, білім алуға бұйырылған болатын, құрметті жақсылар. Яғни біздің Аллаға деген шынайы сенімімізден кейінгі ең басты атқаратынымыз ол біздің білім алуымыз екен. Білім алғанда екі дүниемізге пайдалы болған білім. Яғни бір ғана дүниенің емес, яғни осы пани дүниенің қамы, осы өмірді жаңағы күн көріп, осы бір жаңағы түлкі заманды тазы болып шалуға қажет болған бір білім үшін емес, әлбетте осы дүниенің де ақыретіміздің де, яғни Алланың алдына барған кезде де біздің бүкіл сыннан сүрінбей өтетін, және де Алла Тағаланың барлық жақсылығына қауыштыратын білім алуымыз керек екен. Мінекі бұл мұсылманның сипаты. Пайғамбарымыз Расулулла саллаллаху алейхи ва саллям өзінің өсиетті хадис шәрифінде айтады: «Білімнің ең үлкені Алладан қорқу» дейді, құрметті жақсылар. Яғни біз
Осы білім алудағы ең ұлы бір мақсатымыз Алладан қорқу, қорқу деңгейіне жету екен. Алладан қорқу деңгейіне жету, яғни бұл тақуалық деп бүгінгі күнде біз сөз қолданысымызды айтамыз, яғни сақтана білу, қате істен сақтану, күнә істен сақтану, өзіңді қорғай білу, өзіңді нәпсіңнің жетегінен өзіңді тежей білу, нәпсіңе бағынбай, керісінше нәпсіңді өзіңе бағындыра білу, сіздің рухани бүкіл қажетіңізді ала алу. Мынау адам топырақтан жаратылған болса, демек оның ағзасына, оның денесіне топырақтан өнген нәрселер оның азығы. Құдды сол секілді біз рухымыз руханияттан Алла Тағаланың тарапынан келді. Демек біздің рухымыздың азығы ол Аллаға деген сенім, Аллаға деген құлшылығымыз, Аллаға деген махаббатымыз, Аллаға деген біздің барлық дұға, тілек, істиғфар, тағы басқа ізгі амалдарымыз екен. Яғни біздің рухымыздың азығы солар. Мінекей осы Алладан қорқу дегеніміз, тақуалық дегеніміз сол нәрсе, біздің рухани азығымызды молынан ала білу, рухани азығымызды ешқашан назардан тыс қалдырмау екен, құрметті жақсы. Яғни білім алу ең бастысы, біз осы дүниелікте білімнен тыс қалмауымыз керек, заманауи білімнен де біз жетік бола білуіміз керек. Осы күнде, осы өмірдегі барлық өзін білімді санағандардың біз алдынан көріне білуіміз керек. Яғни мұсылманның сипаты, яғни мұсылман жанының біліміне ел тәнті болса, әлбетте бұл бір жаңағы сіздің дініңіздің бір үлкен бір деңгейін көрсетеді, құрметті жақсылар. Сондықтан да мұсылман баласындағы керемет бір сипатымыз ол әлбетте білім алу екен. Одан кейінгі біздің негізгі сипаттарымыз осы таза болу, мінез құлқымыздың дұрыс болуы, жомарт бола білу, әрбір нәрсеге сабырлы бола білу. Яғни адам баласының бойындағы барлық асыл қасиеттердің бәрі мұсылман баласының бойынан табылу керек, құрметті жақсылар. Иншалла осы Рамазан айы бізге осы бір керемет сипаттарды бойымызға беретін бір рухани бір мектеп екен, құрметті жақсылар. Байқап отырсаңыз, ешқашан қарны ашпаған адамдар, ешқандай бір қарны ашып көрмеген адамдар оразада таңнан кешке дейін ішпей жемей жүрген уақытта, қарны қатты ашқан уақытта, шөл қатты қысқан уақытта оның жаңағы былай жатқанда нәпсісі сынады екен, нәпсісі жеңіледі екен. Нәпсінің жеңілуіменен оның мейірімділікке деген көз ашылады екен, оның жаңағы мейірімді болады екен. Яғни қарны аш адамға деген оның аянышы оянады екен, құрметті жақсылар. Яғни біздің осы Рамазан бізге жомарттықты, Рамазан бізге мейірімділікті үйретеді, құрметті жақсылар. Яғни жүрегі өмір қарны ашып жүрегі бір жіпсіп көрмеген адам Рамазан арқылы осы бір қасиетке қауышады. Яғни сол арқылы ол мейірімі оянып, оның жаңағы жомарттық сипат оның бойына кіреді екен. Яғни біз осы ораза кезінде көбінесе қайырымды жандарды көп кездестіреміз. Аллаға шексіз шүкір, биылғы осы үстіміздегі жыл осы оразамызда біз осы нәрсені шын мәнінде көзімізбен көріп сондай бір әсер алдық. Яғни біз өзгелерден рухани бір керемет әсер алдық. Яғни осы біздің қаламыздың басшысы әкімімізбенен осы қаламыздың бас имамы Бағдарлет Қажы Нұрматұлы осы бірлесіп қайырымдылықтың негізгі бастауын бастап берді. Яғни челлендж дейміз қолданыста, жалпы осы бір бастаманы бастады. Артынан көп деген кәсіпкерлеріміз
осы қайырымдылық істің қатарынан табылды. Яғни биылғы оразаның кезінде біз қайырымдылыққа жарысқан жандарды көрдік, құрметті жақсылар. Яғни бірінен бірі асырып, бірінен бірі артығырақ бір қайырымды істерді. Яғни бірі байқамаған бір қайырымды істерді, екіншісі байқап, соның орнын толтырып деген секілді, осындай бір жарысқан бір әсерлі бір қайырымды азаматтарды көрдік. Яғни бұл да болса, әлгі айтқанымыздай, осы Рамазан тәрбиесі ғой деген үлкен бір сеніміміз бар. Мінекей сол секілді, құрметті жақсылар, Рамазан айы бізді төзімділікке, сабырлыққа үйретіп жатады. Мынау таң атқаннан күн батқанда ішпей жемей жүреді. Соңғы бірнеше минут қалған кезде ол әлбетте дастархан басына кеп отырады. Байқасаңыз, көбінесе бірнеше минут қалған уақытта біз дастархан басында отырамыз. Дастархан басында отырамыз, дастарханда ол енді ораза тұтқан жандарға деп ауызашар үшін тағам ас мәзірлері дастарханның үстіне әзірленеді. Солардың неше түрлері тұрады. Тағамдардың неше түрлері тұрады. Жаңағы жеміс жидектің неше түрлері тұрады. Мінекей солардың бәрін көре тұра, әлгі бірнеше минут қалды деп уақытқа қарап отырамыз. Күннің батуын күтіп отырамыз, құрметті жақсылар. Міне, бұл ең бір керемет бір пайға, Алла Тағала үшін бір ең бір сүйкімді сәт екен, құрметті жақсылар. Алла Тағала періштелердің алдында бір марқайып қалатын бір сәт екен, құрметті жақсылар. Мінекей мен үшін ораза болған жандардың ісін көріңдер деп періштелерді бір марқайып мақтанады екен, құрметті жақсылар. Яғни сол бір сәттің кезінде жаңағы қарным қатты ашып кетті, мен шыдамым жетпей кетті деп тағамға қол созып жатқан жанды көрмейсің. Немесе шөл қысып жаным қиналып кетті деп суға ұмтылып жатқан жанды көрмейсің, құрметті жақсылар. Яғни бұл да болса, құрметті жақсылар, адамды төзімділікке, шыдамдылыққа тәрбиелейтін қасиетті Рамазаннан біздің бойымызға даритын бір сабырлық, бір шыдамдылық екен, құрметті жақсылар. Мынау адам өзі ғалымдарымыз айтып жатады, барлық нәрсеге төзуі мүмкін, бірақ аштықпенен шөлге адамның төзе беруі ол екі талай нәрсе дейді. Ал енді байқасаңыз, осы Рамазанда мұсылманның бойынан көресің, құрметті жақсылар. Яғни адам бойында, мұсылман баласының бойында болу қажет болған сипаттарға осы Рамазанның қызметі өте үлкен, құрметті жақсылар. Иншалла, мінекей қадір кешіндегі жасаған барлық құлшылықтарымызды, ізгі амалдарымызды Алла Тағала қабыл етсін, сауабын еселесін. Имамдарымыз айтып жатады, осы қадір кешінде яғни бір садақа беріңіз. Ол әлгі садақаңыз мың ай бойы бергенмен бірдей. Осы қадір кешінде намаз оқыңыз, осы сол құлшылығыңыз, намазыңыз мың ай бойы жасалғанмен бірдей. Осы айда жаңа Құран оқыңыз, осы кеште Құран оқыңыз, әлгі мың ай бойы Құран оқып, хатым еткенмен бірдей деп. Мінекей құдды сол секілді көп деген ізгі амалдарды жасаңыз. Мінекей осы мың айға сәйкес бір құлшылықтың сауабын Алла Тағала сізбен бізге нәсіп етсін. Осы кештеріміз шын мәніндегі қадір кешімен сәйкес келіп, дұға тілегіміз қабыл болып, Құдай қаласа ізгі амалдарымыз сауабы еселене берсін. Алла баршаңыздан разы болсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.